Елбасы 100 нақты қадам бағдарламасында ауылда кооперативтік өндірісті дамыту арқылы жұмысты Жаңа Зеландиялық және Даниялық үлгіде ұйымдастыруға жеттігін атап өтті. Бүгінде осы шетелдік тиімді бағдарламаны жүзеге асырып отырғандардың бірі теріскейдегі Зинченко ИК серіктестігі. Яғни өздері өндірген сүтті өңдеп бірден тұтынушыға жеткізеді. Тілшіміз толықтырады. Мына сүттердің сақтау мерзімі 5 тәулік қана. Басқаларынан артықшылығы да сонда. Өткені бұны өңдеу барысында қайнатылмай, сондықтан да барлық құрамындағы заттар мен пайдалы қоспалар сақталып қалады. Сүттің сауылғаннан кейін де өңделіп тауар болып шыққаннан кейін де сынама алынады. Өткені қатаң бақылау сапалы өнім алудың басты кепілі. Сүт бізге өзіміздің шаруашылықтан жеткізіледі. Басқа шаруашылықтардан жеке адамдардың сүтін алмаймыз. Сондықтан сапасына өзіміз жауап береміз. Қазір дайын өнімнен сынама алып жатыр. Яғни органикалық, физико-химиялық, микробиологиялық әдістермен тексерудеміз. Зауытта күніне 40 тонна сүт өңделеді, 40-тан астам өнім түрі шығарылады. Тауардың жартысы Петропавлда қалады, жартысы Астанаға жеткізіледі. Сапасы жоғары әрі табиғи өнім болғандықтан сұранысқа ие. Нұрсұлтан Әбішұлы қайта өңдеу саласын дамытуға ерекше назар аударып отыр. Оның ішінде біздің сала сүт өңдеу кәсіпорнын дамыту және экспорттық үлесін арттыру туралы қойған міндеті біздің экономикамыз үшін өте тиімді бастама деп ойлаймын. Нарықтың басты талабы бәсекеге қабілеттілік. Сондықтан тұтынушы талғамнан шығатындай сапалы әрі қоспа сүт өнім шығару кәсіпорынның ұстанымы. Ал осы талапқа жауап беретін өнімдердің бәсі де жоғары болады. Елбасы айтқан жаңа әдісті енгізу қазақстандық кәсіпкерлерді жаңа мүмкіндіктерді пайдалануға жетелейді, дейді мамандар. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бисенбаев, ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.